Kısmın sana Eşkimde gelirim elmit Hatırmış buldum Havay Jene Ali Umurdu kurtaran adam mı? Uzmin bilge patyaya götürdük düzünsün ne Çoktağının bernim dit Bilge şapparağım bir koyam Havay Kukumuz İnsonday sigümdüsün Bide özüm üretip atırım Eşim olay emes ko? Ya büyütüp Mikhailoyim birgemiz biz jüre beremiz Kak Sparta siyakta birgemiz biz Kazaki siyakta birgemiz Bitkun çakırı borti men jasıptın Dengi diye cani Erkin lan Marat Murat Құрметті достар, бірден фук етіп лайк басыңыз, фук етіп комментарий жазыңыз және барлық достарыңызға таратыңыз. Сіз үшін бір ғана сәт, біз үшін кайф, қызық, лайф. Бізде таланттар көп, олардың шығарып жатқан туындылары өте көп, бірақ кей кезде оның авторларын білмей жататын кездеріміз бар, иә? Олар мына жақта. Олар какого-то хрена мына жақта тұр. Негізі мына жаққа өтіп кету керек еді. Анапын дәл мына жерден шығып кете аламыз ба? Иә, былай өтіп кетіңдер. Ар жақтан айналып. Біздің керемет-керемет мықты админдарымызға шапалақтап қойыңыздар. Молодцы, жігіттер. Әртісті алдын ала дайындап, осылай айтып қойғандарыңа рахмет. Иә, сонымен Сонымен, құрметті достар, бүгін бізде қонақта керемет жандар. Жандар. Бірін біз жақсы танитын болсақ, екіншісімен жаңадан танысатын боламыз, иә? Барлығымыз бірге. Сонымен, Қызық Лайф бағдарламасында қонақта Қанай және Али. Қанай және Али, қарсы алыңыздар. Уу! Мексиме сені, ешкімді білем кәне. Осы әнді айтатындар ғой. Ай, тамаша, Қанай және Али, шабалтарыңыз қатырақ. Иә, Қазақстандық қана емес, бүкіл әлемнің тиктогына танымал ән десек те болады, иә, дұрыс па? Қанай және Али, амандасып қойсаңыздар болады. Ассалаумағалейкум, Қазақстан! Көргенімізге өте қуаныштымыз. Иә, мына... Күшті, күшті. Немене күлесің бір, өзің бір сахнаға келе сал, бірден өстіп күшті амандасатын болып кеттің деп ойлап отырсың ба? Сен де жүрдің ғой. Көрсін дегенім ғой, қысқа. Не көрсін? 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 Солағы көрсін деген. Үйретіп жүр қазір біраз нәрсе. Не үйретіп жүр? Не үйретіп жүр? Не үйреттің? Қанайдан не үйрендің? Қанайдан не үйренді? Қанай жалпы не үйретіп жүр екен? Осының барлығын жасыл диванда сұхбаттасып білетін болайық. Шапалақтарыңызбен кеттік. Қызық, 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 мәкемен әрекемен бірге өте қызық. Шапалақтың қо Қызық, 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 мәкемен әрекемен бірге өте қызық. Сонымен не үйретті Қанай? Да, не үйретті? Не үйреткенде? Немен үйретті жүр ғой? Біраз нәрсе, біраз нәрсе үйретті жүр. Не? Айтуға болмайтын нәрсе үйретті жүр ма? Айтуға болатын да, болмайтын да, екі жақты қатара жүр ғой. Давай, айтуға болатыннан бастайық, е? Болатыннан бастайық, е? Так. Айтуға болатындардың ішінде. Маған не алып қарайды? Үйрет жүр болғанда. Үйрен жүрмін ба негізі? Үйрен жүрген сияқтың, не? Былай былай, үйрен жүрмін ба? Не үйретіп жүрсің? Би билеуді үйретті ма, не үйретті? Жоқ, биді өзім үйретіп отырмын ба, қандай қағаз. Мәссә. Бір қимыл істеп алған өзім соны, өзім үйретіп жүрмін. Қандай қимыл? Менің сені дегенге. Анда өзім бір әдем бей шығарып алғам. Көрсетші, көрсетші. Көрсі керек па? Көрсет, давай. Осы жерде тұрып көрсетсің ба? Мен кел, мына жаққа шық. Мына жаққа шық. Да, бәрі көрсін. Көрсін ба? Иә, иә, кеттік ал. Менің сені ешкімге де бергім келмейді. Ой, қатырмаш болдың. Анда сүйкімді болып тұрасың, анда сүйкімді вообще. Иде. Кан, давай, давай. Кан, кеттік ал. Менің сені ешкімге де бергім келмейді. Қатырмаш болып миымда. Жоқ дегеніңе сенбейм, бұл атсан мені. Жаман қиын деген, а? Өте қиын, күрделеген да. Өзімізді, ұйықтап қалдым. Кім Қанай, ұйықтап алсай?
Жұмын соңын кездер. Ой, шаршама сен. Күшті би екен, о, тамаша. Осы биді қанайға үйретіп жүрсің бе? Осы биді. Мен әлі жетті алмай жүрім. Бұлай сол жақтан басып. Қайсы шығайық шыққан? Тағы бір көрейік, давай сен айт. Салмай жүрмін. Өте қиын би екен. Өте қиын екен. Кан, кан, давай. Біз үйреніп алдық қиын болса да. Кан, көрейік, қанай үйретті ме екен. Мен сені. Ешкім олай емес қой. Я, бүйтіп. Нандай ол? Меніксің енді сені, ешкімге де бергім келмейді, қатырма жуытмаймды. Жоқ дегеніңе сенбейм, бұқ атсаң мені. Не істесем, бұқ атсаң? Дәрігерім сенсің енді. Қош. Осы. Өте қиын екен. Қонақтап алған Қанай және Али деп, осы биден кейін. Осы биден кейін шығарсаң. Күшті, бұның барлығы әрине әзіл, керемет би, өйткені TikTok-та қазір дәл осы ән жарып жүр, е? Күшті, барлығына ұнап, осыған тренд түсіріп жүр, е? Тіпті, е? Жаңағы, айтуға болатын нәрсені үйретті деді, айтуға болмайтын не нәрсе? Болмайтын не нәрсе үйретті? Айтуға болмайтын болмайды ол. Давай, камераны өшіріңдер. Все, давай, өшіріңдер. Сұрып атқан жоқпыз. Көздеріңізді жұмыңыздар, құлақтарыңызды жұмыңыздар. Айтуға болмайтын нәрсе. Бол, давай, айта бер. Айтуға болмайтын қалай болады екен ол? Күшті болады шығар. Ол. Көрсе? Не үйреттің? Не үйреттің сен? Десін? Не үйреттің? Мен ештен үйретіп отқан жоқпын, шыны керек. Өзімен өзі үйреніп, өз-өзін бағып. Мен істеп жатырмын, соған қарап болда істеп жатырмын. Өз-өзін бағып, өз-өзін астау жүрген бала ғой. Мен просто өмірді көріп тұрған адаммын да. Отырып шыққан. Иә, кішкене бала кіші өмір көрсін, анау мынау. Бірге подтягивать етіп жүрсің. Иә, кішкене. Де бірге шапалағын беріп қоямын. Анау қандай еді? Сық-сық спайт. Сық-сық спайт. Ирна! Коко Джамбо. Иә, иә, осы жерде айтып ал кім. Міне, көріп отырсың ағаларымды. Сық-сық спайт қой бауырым. Вот, осы. Неге, неге, неге осы жерде, осы тақырыптың төңірегінде, неге именно осы Ернар ағаң және Джамболат ағаң Коко Джамбо? Осы екеуі сық-сық спайтқа ілініп қала береді, неге? Өткен енді, мен қанаймын ғой. Көріп отырсың ба? Иә. Өте логичный жауап. Өте ме? Иә. Жоқ енді братандар ғой просто мен қатты сыйлаймын да кейде просто артық кетіп қалады просто орнына қойып қоясың орнына қойып тастаймын да шабақтарыңыз Ернар Жанболат көріп алыңыздар деп ойлаймын міндетті түрде сіздерге осы жерді нарезка жасап жіберетін боламын ары қарай өздеріңіз білесіздер ертең за кулисами қашып жүрейін деп тұр ғой Жанболат сықсықсыпайт болып иә негізі мына ән кәдімгідей хит болып кетті бұл әннің авторы кім бұл әннің авторы ақ көйлек көк көйлек мехабаян әндерін қанайдың әндерін жазған жігіттен алғам меніксің енді сені и әркім өзінің куплетін шығарып отыр қанай өзінің куплетін шығарып отыр мен өзімнің куплетім шығарып отырмын а қайырмасы сол ғизат деген жігіттен алғанбыз жалпы әли мысалы осы өлеңді шығардың енді өзің қай жақтыкісің қай жерің тумасың өзім шымкент қаласынанмын Өзінен? Шымкент қаласы қайтпас екі деген жерден боламын. Қайтпас екіден? Қайтпаса жақсы-жақсы. Жақсы жігіттер таңыз, достарымыз бар. Аян, Сәкен деген бәрі. Жең сол қайтпастың, қайтпайтындары. Жалпы негізі Ғизат Қалесіппен мына екеуі бірдеңе бүлдіріп сол әнді алған ғой. Кейін сол біз Қарағандыда концертте там Зируза бар. Садыр бар. Садыр әдейін бар. Бәрімізді концертке жинаған кезде мына кісімен таныстым. Танысып жақсы сөйлесіп кеттік те. И осындай осылай Ғизаттан ән жазып едім. Давай мына әнді бірге жазып көрейік дегеннен кейін барып, өзіміздің партиямызды шығарып, сол әнді жазып жібердік те. Әнді салып жібердік те, бір жерде выступать етуге дым возможность болған жоқ. Мен гастрольмен жүрдім, тоймен жүрдім. Мына кісі мен босасам, мынау боса алмай қалады. Мынау босаса мен боса алмай қалам. И ақыр соңы ең соңына бір TikTok-та хит болып тыңды ғой сол. А, демек бұл ән қазір тек қана TikTok-та орындалып, иә?
сол жақта тренд сүріліп, ал бірге әлі орындаған жоқсыңдар, ешбір сахнада. Жоқ, ешбір сахнада болғанда. Шалқарды, ең бірінші Шалқарды орындағанбыз. Толық нұсқасы ше, толық нұсқасы. Толық нұсқасын сол, Шалқар деген неге бар, сол жақта орындағанбыз. Сол жақта концертте, ал белгілі бір бағдарламаларда орындаған жоқсыңдар. Демек, бүгін бізде премьерасы болады бұл әннің. Шапалақтарыңыз, міне. Алғашқы рет бірге орындап жатырсыңдар. TikTok'ta жүрген жай ғана үзінді қайырмасы ғана ма сонда? Басында. Менің сен, тез вариант кетіп кетті. Иә, сен уже 24-ші рет айтып жатырсың, бағдарлама басталғалы бері ше. Әбден раскрутка жасап жатыр. Басында ана бір корей жігіт шықты, дәу, накашинен бүйтіп. Менің сен. Сон, сол, содан хит болды ау деймін. Жақсы, жақсы, жақсы. А, Құдай, Құдай. Бардым, Калифорния мен коллаборация бар, дуэт. Я Алимен айтып жатсын. Тағы да көптеген әншілер бар. Бұрынғы Нативанның бывший солисті Эйзимен жазып тастадым. Құдай қаласа, шығады. Ол шығады жақын арада. Сол, Митхун Шақыры Бортымен жазып тастадым. Ой, жана, жан ярым. Ну-ка, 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 тыңдайық, тыңдайық, тыңдайық. Сонымен, құрметті достар, дәл қазір Митхун Чакрабортимен жазған әннің үзіндісі кеттік. Жана, жан ярым деп, өзбекше жазып жатсыңдар ма екеуін? Давай, давай, кеттік ал. Рұқсат беріп айтқан жоқ. Айта бер, айта бер, шығармаймыз ешқайда. Камерадан ұрып жүрмесін, бүйтіп қолыма жеге дейін ұрып жүрмесін дегенім ғой. Тимейтіндей қылып. Әзілдемеш, әзілдемеш. Ана айтшы, әзілдеме. Әзіл не қаласың? Айтып жүрсеңші бе? Ұнады ғой да? Давай, давай, давай. Ұнады, бәрі сұрады. Дүния жаным. Бұны ты. Давай, дұрыс. Ұрсат бұрысты ертен. Дұрыс ол. Митхун шақырауыт, ұрсат. Сік-сік спайт қой Митхунға? Митхун дейтін, ойны көтер алмайды ол сөзі, братан. Айтпа дед, басын, құтты айтатын болса, басын... Тегізбей қыл ата ма? Е, тегізбей. Нем бар еді айтып деп тұрға бұл қазір? Халқың сұрап тұрған кезде айтсай? Халқың сұрап тұр. Айт. I am a disco dancer. Дүнгі дие жане. Еркі ұлан, Марат брат. Болды, братан. Сер, ұрсат. Күшті. Керемет, шапалақтап қойыңыздар. Дәл осы жерін монтаждап тастайтын боламыз. Ура! Yes! Дуэт жазудан Қазақстан чемпионы Қанай, қошеметтеріңіз. Жылдың соңына шейін көптеген дуэттер жазып жатырмын. Бітіремін сол жылдың соңына шейін жазып. Құдай қаласа, бәрі шығып. Шашымды алып, питбул болып кетемін ғой бұйырса. Питбул? Иә. Яқсай сен кішкене бара, не қылып өзің қасыңа не только әншілер тағы мәк кезін ақ қосбасай сен. Питбул болады сол кезде. Питбул болып жаңа. Питбул болып. Қалашы айтып отқаным. Примерно қай айда питбул боласың? Апрел? Апрел. Феврал. Феврал болу мүмкін. Феврал. Феврал. Январ. Яғни жуырда Қанайдан жаңалықтарды күтеміз иә. Қанай бізді қуантудан талмай шаршамай жұмыс жасап жатыр иә. Иә, және өзі айтты. Осы дуэт пен әндердің барлығы шығады, одан кейін шашымды тықыр қылып алып тастаймын деді. Иә, уәдесінде, уәдесінде Құдай қаласа тұрады деген ойдамыз. Иә, Құдай қаласа. Тұрамын. Болды, все. Көріп алдық. Енді мына не әнге келейік да? Негізінде әннің текстін өзіміз жаздық дедіңіздер ме? Әннің тексті өте қызық негізінде. Қызық болғанда түсініксіз. Деп естіледі бізге. Сол нақты-нақты әр несіне, мәтініне тоқтап. Жалпы негізі қайырмасын шығарған екеуміз де емес. Қайырмасын шығарған Ғизат. Өз куплетімізді шығарып алдық қандай. Куплеті де жетісіп тұрған жоқ қой негізінде. Менікі түсінікті шығар. Менікі түсінікті шығар куплет. Сенікі де түсініксіз. Курик қаз, курик. Айтып көр. Менің сені ешкімге де бергің келмейді. Қатырмаш болды мойымда. Бол, бол, осы жерде тоқта. Так. Менің енді сені. Сені, иә. Менің енді сені. Неге? Менің енді сен болу керек қой негізі.
Жок, сени ар карай эшкимге де бергим келмейт деп турго. Сени эшкимге де бергим келмейт деп турго. Тоқта, меніксің енді сені. Сонда тоқта. Меніксің енді деңгейін. Енді үтір болу керек қой. Үтір. Короче, бір мягкий знак, бір үтір беру керек қой оларға. Иә, мягкий знак, үтір леп белгі бәрін қойып тастау керек ана жерде. Содан кейін барып, жалпы мектепке қайта бару керек қой. Иә. Қатырмаш болып мойымда. Жоқ дегеніңе сенбеймін. Пух. Тоқтат, пух деген тоқтат қой. Пухқа қоя тұр. Пухқа қоя тұр. Тоқта, сен өзің айтып атсың да, менікісің, енді сен ешкімге де бергің келмейді дейсің. Бірақ қатырмаш болып миымдысың. Өзің оны алып кетіп барасың, бірақ өзіне қатырмаш деп тұрсың. Қандай сонда? Басқа жаққа не істемеш деп тұрмын ғой, қумаш деп тұрмын андай. Қатырмаш миымды тек менікісің деп. Екі тип қырып қалды деп. Сосын анау айтты да, менікісің енді сені. Ешкімге бергім келмейді деп тұр. Ешкімге бергім келмейді. Ана қыз "Құмаш" деп ұстамаш. Жоқ қой оның ішінде. Жоқ, жоқ деп атқан кезде мысалды, мысал жоқ деп атады да, и қатырмаш болып, қатырмаш болып мойым деген сияқты. А вдруг ол мақұл деп айтады ал мысалы. Мақұл демей отыр болса, брат. Ешкімге де бергім келмейді. А, окей, хорошо, ешкімге бермесе қатырмаш болып мен жоқ дейді ғой. Нормально ғой, братан, енді ол. Сен не сатып атсың ба мына әнді? Нормально ғой, братан. Көрсе алсаң ол жақсы ғой, братан. Жақсы, так. Пух атып тастадың мені. Пух атып тастадың мені, типа, жүрегіме оғыңды әлі тиді деп тұр ар шетінде, братан. Пух деп ататын қандай оружие ол? Не деген ыстық ол ана? Пух. Түсіндірші. Қандай оружие? Бір бәле, деші өзің. Саусақпен. Саусақтан сондай дыбыс шығады. Пух. А, иә, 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 иә. Пух деп ауызбен атасың ғой андай күшті ғып пух деп андай сүйкімді ғып айтасың да андай пух атсаң мені осы залда қыздардан сұрайықшы сендерге пух десе ұнай ма сүйік әні айттым ғой братан өздерінен екен ғой бәленің бәрі иә деп көреміз ертең бір нәрсе бар ғой братан болашақ күйеулерің пух деп келген кезде көреміз ол кезде пух атсаң мені пух дегенде саусағынан тартып қалатын зу емес па тартқан кезде пух деген шығу керек мынаны тартшы деген кезде пух қой ол кейбіреулердікі пу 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 или піс атсаң мені о міне піс атсаң мені так жүрегіме оң дәл тиді иә дәрігерім сенсің енді ол қыз атып отыр пух деп пух деген енді неге ондай дыбыс екенін енді түсіндік қыз атқан екен өйткені әйтсем ер адам пух деп ата ма атпайды екен қыздар ғана пух деп атады екен ол жүрегіне дәл тиеді ерлер пах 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 қандай ғажап иіс дейді пух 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 деу керек еді негізінде иә пах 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 қандай ғажап иіс пух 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 ғажап емес иіс та өте логикасы бар жайлап міне түсіндіріп келе жатырық бүгін көрермен түсінсін деп жатырық та мазмұн кеттік әрмен қарай дәрігерім сенсің енді құшақтағанның бәрін емдейді деп тұр ғой типа қыз сонда не қыз массажистка ма сонда бәрін құшақтай бере ма жоқ ондай емес просто андай ғашық болып қалған қыз мысалы мен құшақтасам емделіп кетемін ғашық болып қалған қыз сені құшақтаса сен емделіп кетесің типа сондай мағынамен айтып тұр ғой иә сондай ма мен құшақтаса емделмеймін құшақтағаннан кейін дәрігерім сенсің енді құшақтағанның бәрін емдей иә ну типа ашуым басылады бәрін дегенде әр адам емес барлық ауруымды емдеп тастайды деп тұр ғой иә жүрек қызы теңеп тұр ғой андай күшті андай неге дәрігерге ма емші хожуым деген сияқтыға теңеп емші кімтеңеп хужун хужун деген кім ол теңеп жұмыңды қатты қарайды мына кісі жұмыңды қатты қарайды дарудыр демегеніңе шүкір сен мынаның ішінде жұмоң бар екен құрметті достар әннің ішінде жоқ сөзін жазған адам жұмоң сериалының мазмұны жатыр жоқ мынандай да негізі ана қыздың суретін елестете бастадым фук андай комнатаға кіресің да іші адыраспан адыраспан отыр андай ақ киім киіп алған иә сақал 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 емші хужун қолында қойдың майы бар бүйтіп жағып жатыр құшақтауға дайындалып жатыр и пух деп жоқ құшақтайды да құлағына пух дейді сөйтіп емделіп кетеді бәрі ары қарай менің сөзім сенің текстің ары қарай сен шығарып алған оппа кеттік ерекше мен үшін сен сондай өз сөзімді ұмытып қалдым ерекше мен үшін сен сондай сүйкімдісің
Oyunda kim bilsin, sen kide bir türlüsün. Так, тоқта. Сен бірінші сүйкімдісің деп аласың, одан кейін бір түрлісің дейсің. Неге? Енді күшті сүйкімді болып қадады, әппеден отырды да. И бір уақытта пух дейді. Сосын айтасың бір түрлі қой деп. Иә, сесің. Бір қарасаң ем дейді. Иә, болмайтын нәрсе қызанып қалады да, бір түрлісің кейде дейді. Болмайтын нәрсе қырылып, айқай шығарып, истерика болып. Содан кейін бат оны құшақтайсың. Мына айтылған сөзіңнің біреуі де жоқ қой мынаның ішінде. Бұл өзінің өмірін айтып жатыр ба қой? Қырылып болмайтын нәрсе. Бойыңсың деген ғана кіріп тұр ғой ішінде. Мен сен күшті болып еркелеп отырсың да, и ойың өзгеріп қоқ көтесің деген сөз ғой жалпы негізі. Қалқаш па не, ше ма не ол? Шет қоқ көтесің. Шет ма? А, жарайды. Онда бір түрлі деген келеді екен. Так, сосын ендеше не тұрсың? Жасыл шаш кекілдісің. Осы жер қате. Мен де айтамын оны. Жасыл шаш дейді ше оны. Жасыл шаш кекілдісің нес? Осы орамалды келінсің. Қалай сонда? Жасыл шаш. Жасыл шаш еще кекілі бар. Кекі. Еще одан кейін орамалды қарасаңшы сіз. Тоқайта орамалына жетеміз әлі. Шашты бітіріп алайықшы қазір. Жасыл шашы бар ма сонда? Иә, жасыл шаш. Санки Ван тыңдайтыныңыз болып тұр ма сонда? Хип-хоп қой, Иглс қой, Иглс. Иглс. Иглстың қызы саған ғашық болып тұр. Иглстың қызы ана комнатта отыр, Адрасваның ішінде. Иә. Шашы жасыл, кекілі. Сақалы бар. Сақалы бар. Да, емші кім дедің? Джухонбет кім еді? Емші Хужун. Емші Хужун. Хужун. Шотқа жаттап апты ма? Хужун. Бұрын ана көрген ғой. Есімде ақ кеткен сол. Адамдар емдейді деді. Жасыл шаш, мақыл, допустим, сосын? Орамалды келінсін. Орамалды келінсін. Еще келін екен, е? Еще келін. Еще жасыл шаш. Сен оған подкат жасап жатсың ба, не ғатсың? Біреудің әйеліне қызығып жүр ғой. Біреудің келіне барып не ғатып тұр ғой. Орамалды келінсін. Бірақ неге күлкілісің дейді? Конечно, күлкілі енді. Шаш, жап-жасыл. Я ошын мойындайын мен. Шу алып шығарды. Жасыл шашты кекілдісің, орамалды келінсің, бірақ неге күлкілісің дейді. Енді дұрыс қой, жасыл шашы бар, өзі келін болып тұрса күлкілі емес пе бұл? Иә, қызық қой, дым білмейді андай кішкене. Қолынан дым білмейді. Сенің әнің бе, менің әнім бе, қорғансай, мен неге қорғап отырмын сені? Жоқ, енді жасыл шаш бояп алған, басына орамал киіп алғанда енді үйлеспейді да, бірақ күлкілі. Мен қарап күліп тұрмын, ана тамақ пісіріп жүргеніне, шай қайнатып жүргеніне күлкілі келмейді ғой. Мынау жасыл шашты келін орамал тағып алып шай құйып жүрсе, күлкілі. Сол себеп. Сондықтан шаштарыңызды боямаңыздар. Келін сол кезде күшті күлкілі емес келін боласыздар деп тұр ғой. Мен мынаны қорғап отырмын кәдімгі, как будто менің әнім сияқты. Шапалақпен жауап жүрек. Иә, мен бір осы әнді мен шығарған адам сияқты. Маған бәрібір, құрметті көрермендер, ертең жасыл шашы бар бір қыз келіп ая деп кетпеңдер маған. Так, жарайды. Ары қарай. Қайырмасы кетті, қайырмасы сол. Мына кісі келді, ол жетті. Ал енді саған көшейік. Аспаннан деп түседі. Салбырап сен түстің бе, тәттей көлік үстіңде. Тәттей көлік. Жоқ, тәттей. Тәттей деген андай бір болады, әдемі андай. Тәттей қалай түсіндірсің, айтшы. Қарай бермеш маған. А, өзі шырып отыр ол. Жасыл шаш кекілімен отыр ол қазір. Сен давай өзің тәтәйің үшін өзің жауап бер. Давай, не тәтәй ол? Тәтәй емес, тәттәй. Тәттәй деген не? Тәтті деген сәт. Тәтті тағам болады. Тәтті мысалы... Тамақ болады. Тамақ болады, торт болады. Тәтті көйлік деген бар ма ондай ғой? Тәтті көйлік? Көйлік жейтін адамдар бар ма? Тәттәй деген енді көйліктің... Көйліктің... Мен қоям әнді деші. Көйліктің андай тәтті түрі десең болмайды, ә? Болмай тұр ғой сол, болмай айтқаннан кейін. Шымкентскіміз ғой бірақ кішкене. Қалай, не? Ондай бар. Тәтті дейтін бар, мен мысалы әйеліме келемін, көйлегің тәтті екен деп айтамын постоянно. Тамағың әдемі екен, көйлегің тәтті екен деймін постоянно. Сөйтіп. Иә, тамағың импортный екен, е? Гуччидің тамағы ма деймін? Сөйтіп айтамын бірақ. Иә. А, көйлек тәтті, күшті, вкусный, иә, қарным тойды. Деп айтамын. Қалай қолдаймын мен? Мен мынаны қолдаймын мен. Мүмкін ол тәтәй деген диалект сөз шығар. Білмеймін ғой, Шымкентте сөйтіп айта ма тәтәй деп? Шымкентте айтпайды ғой. Ал қай жерде айтады? Жоқ, тәтәй деген просто андай қалай түсіндірсің? Андай күшті өлеңнің ырғағымен айтып көрші кәні, давай тура осы жерін. Аспаннан
Salbarap sen tüstün be Tette gülük üstün de A, bulay normal neken degeniz mi? Jok arayın, kim it? Bilmeyim. Tette gülük. Tette gülük. Mümkün, mümkün Kıştı. Ana gülükke arap Kız. Közün toyadı da. Ya, toyadan tette. Kanay'ın partiyasını ben yazdım, Ali'nin partiyasını Marat yazdı. Süt bir-birimiz korga batırık ıslay. Ermen karay, kettik. Jaskan ba... Ya, sen bir 3-4 söz kospağansın, bir söz söz asağansın. Egün bireu aspanda... Siz etpiyen anı? Ya, aspanda. Özüm anday nelerge kızı jür anı. Sonda da jaksı görüm de. Anday, nandaylar bu adam, milizmde şey. Solar bit. Nesigem o? Jaskan ba... деп бит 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 түскем да ары қарай қандай билейікші а мен сөзі мен ғой жазған я оқып ал билейікші былай айтып осы әнді бірге айтып тоқта былай айтып па былай айдап па былай айтып жоқ андай былай істеп дегенді жоқ просто андай былай істеп дегенді былай айтып деп андай билейікші былай айтып былай айтып дейтін сөз бар ма былай айтып былай айтып деген Bulmay kalan mı? Ekşi bulay tur dese bat. Yok. Olay bulmay da. Ne o? Bulay tıp yok. Anday. Oselay istek işte gendi. Solay tüsündürüp tırkka. Ne ajır? Na bulay tüyörü mü ne ajırın bəlin? Bulay tıp. Bilikşi bulay tıp. Osu əndi birge aytıp. Şeray tüsün. Osu əndi birge aytıp. Ha, osu əndi birge aytıp. Ну ош жерінде еңбектенген екенсің кәдімгі. Я адал еңбек. Тоқсы мықты екен. Жақсы переход. Жақсы. Қалай жалпы ән күшті ма? Onadı mı? Sözleri şey. Tamaşa, kerime. Sözleri kankış kışkine. Yuvu verin. Çocuğa aykaladı mı aykaladı? O şimdi bılaytıp bılaytıp şapala koş verin der. Bılaytıp. Jasıl kekildi şaştı kızlar. Давайте барлығымыз бірге Қанай мен Алиға пух дейікті. Давай. Давай. Бір, екі, үш. Ана, Жүрегіңе оғын дәлдей. Жігіттер сендер емес, қыздардікі пух деген. Давайте, давайте. Пух деп атасындар, жүректеріне тиеді. Давай. Сөйтіп ары қарай ән айтып кетеді. Давай, кеттік, давай. Бір, екі, үш. Жүрегіңе оғын дәлдей. Дәрігерім сенсің енді. Құшақтағаның бәрін емдей. Неге әннің аты лолли? Білмеймін сол, айтшы. Мына осы қанекең біледі. Не серьезно қара. Лалли ғой лалли. Мен айтқам негізі пух деп қоясақ дедім. И менікісің енді деп қойық деп сөйтіп білмеймін ғой. Лолли деп өзім көрдім сосын. Бірге айтайық дегенім ғой халықпен бірге тоже қарап отыра бермесін деген ниетте. Лалли деген сөздің мағынасын ұмытып қалып отырмын мен. Тәтті ма лалли деп. Тәттай. Тәттай ғой. Тәттай иә. Тәттай. Тәттай лалли. Иә. Бүгін сөздік қорымыз біраз толықты. Жаңа, жаңа сөздер ойлап шығарып отырмыз біз бүгін. Күшті. Тәттай былайтып. Былайтып. О, былайтып деген мен сүйікті сөзім болды бүгіннен бастап. Қошеметтеріңіз. Операторлар былайтып былайтып түсіріп алдыңдар. Дегенмен ән ұнады ғой барлықтарыңызға. Барлығымызға көңілден шықты. Күшті ән ырғағы тамаша билеуге болады. Иә, дегенмен біз Қанайдың жалпы импровизаторлық қасиетін білеміз. Сондықтан дәл қазір сіздермен шағын музыкалық импровизациялық бір эксперимент жасасақ, иә? Иә? Болды, жасаймыз, братан. Жасайық. Отырмыз ғой, братан, жасаймыз. Дәл қазір мына пух әні бар ғой, пух әнін түрлі жанрларда айтып көрдік. Сөздерін білесіңдер ғой, иә? Я білеміз. Кеттік ендеше. Қанай және Али. Кет. Құрметті, құрметті дос сәлкедіретті. Асықпа, асықпа, айналдырма, айналдырма. Бұл біз үшін өте маңызды, өте маңызды. Тек қана біз үшін емес, сіздер үшін де өте маңызды. Себебі біздің бағдарламаның демеушісі Йокохама. Йокохама компаниясы достар қыс келді, сондықтан қысқа дайын болыңыздар. Дәл қазір Йокохама дөңгелектерін алуға ұмтылыңыздар. Йокохама дөңгелектері ең сапалы дөңгелектер. Толығырақ описаниеде. Сонымен Қанай мен Алидің орындауындағы лолли әні әр түрлі жанрларда. Қарсы алыңыздар.
Репетициясыз қосты айтып кетті қалай а? Қандай керемет жігіттер тамаша. Жалғастырамыз ба, тағы көреміз бе? Басқа стильді көреміз. Басқа стильде мысалы джаз. Сол жерін ғана қалдырамыз ау деп. Келесісін көреміз ба? Келесі. Рекке. Е. Мені кісі енді сені. Ешкімге де бергім келмей. Үйсіп шығара берсіндер де болады екен? Иә. Yeah. Негізінде. Жаңа дуэт құтты болсын бауырым. Құтты болсын. Жаңа ән деш. 4-5 ән шығарыпсыңдар осы сөзбен. Рок-н-ролл стилінде көреміз ба? Көрік. Иә. Thank you.
бізден қорқып, бақ-бақ деп отырды. Так, қалай, қалай болады? Қалай болады? Ұнады ма, ұнады ма? Жақсы ма? Можно, можно еще, можно, братан. Уль, братан, да, да, бома. Давай, давай, давай. Не, так. Бишь, брюм, братан. Кеты. Не, а рыхтаемс. Маратага. Мені кысын, енді сені. Ешкімге де бергім келмейді. Хатырмашы болды. Бүлдің басқа мотив қой? Альбомдағы төртінші әндерің құтты болсын. Қаз, тағы полный брек ән, сонымен жинап береміз. Полный концертке шыға бересіндер. Бір сөзбен бе? Бір сөзбен бе? Иә. Келесі? Давай что-нибудь грустную мелодию. Давайте. Лолли әне мұңды. Осы мені альбомның ең алғашқа әнді осы болу керек. Осы мен кіру керек. Осы мен кіру керек, ары қарай. Носа, носас мен бірге кіп кетеді. Қош еметтеріңіз, достар. Қандай ермет талантты жандар, Қанай және Али. Жарайсындар. Ендіше, жігіттер, көтеріңкі көңіл күй үшін көп рахмет, таланттарыңыз үшін көп рахмет сіздерден. Жаңа әндерді, жаңа хиттерді күте берейік. Аумин. Жара беріңдер. Рахмет, сізді дамы болшы. Шақырғандарыңызға рахмет. Айт, не айтасын? Аман болсын ағаларымыз, бар болсын. Қазақстан тыныш болсын, қызық, лайф дейтін, алға қарай дамы берсін, қонақтарыңыз көп болсын. Всех, I love you. Бақты ойып бәріміз. Сосын, сіздерге бір жақсы жаңалық айтқым келіп тұр. Аха. Иә, қаңтар айының 19 туған күніме орай өзімнің жеке концертімді беремін деп отырмын. Сіздер шақырам. 23-ші жылы. 19-шы қаңтар, 23-ші жыл. Қай жерде? Алматы аренада. Алматы аренада. Жеке концертіме. Қанайдың жеке концерті. Рахмет. Сіздерді қонаққа шақырам. 30 жылдығыма. Кеңшелеріңізбен бірге келіңіздер.
Бәрекелді. Ендеше қанай барша Қазақстанды концертке шақыруда. Келіңіздер, қолдаңыздар достар. Иә, қызықлай бағдарламасына бізбен бірге болған қанай және Али, қошеметтеріңіз. Ал дәл қазір сахнада қанай және Али Алонли. Қазақ, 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 мәке мен ерекемен бірге өте қызық. Шапалақ тұлғу, шапалақ тұлғу. Мәке мен ерекемен бірге өте қызық. Дилали ғұпай, ұлы айли. Түріксіңсің ұл. Sen minne şurayım on belli der yerim sensin.